Assalomu alaykum qadirli ko'pchilik. Sarsinbining sayatinde atta jurgizilayotgan tarbiya tubi talibesi atta xabarimizni boshlaymiz. Qalamiz sende, jazularimiz mende, qiz kelishaklarimiz ibali, jigitlarimiz o'nerli bo'lsin deyib o'tirib, o'sha xabarga xabarning qonog'i Madaliyev Shamirza Sattarqulovni bugun çağırıp oturmuş. Al bulgusunu calpı bükül kalık bile de onun burunlu Türkistan kalasındağı kavmüslü giyinbek, o denge Türkistan gazetelerinde köp jılda jumıs degen 91-ci jıldan bastap Janubi Kazakistan oblıstık koğandı sayesi gazetinde Türkistan Kentau kalıları boyunca menşikte tilşik bol kızmet atkarıp gülü jatır. Demek koğandı ömürde teren biletin өз ойын газет журнал бетінде көрсетіп жүрген мынау Шамырза Мырзаға тілек қоса отырып бүгінгі жастарды тәрбиеге шақыратын өз ойын білгіміз келеді. Шамырза Қазақстан қазақша өзбекше сөздік кітабының редакторы, оңтүстік Қазақстан облыстық әкімдігі үздік журналист номинациясының бауырмал сыйлығының лауреаты және президентіміз Назарбаевтың қолынан алғыс хат алған мырза. Демек қоғамдық жұмыстар үшін белсене қызмет атқарып отырған Шәкеңді сөзге тартқымыз келеді. Шәке, сөз сізде. Саусақ бірікпей, ине ілікпейді деген бір жақсы нақыл бар. Мынау Тұран Түркістан телеарнасы жалпы өзіңіз осы бүгінгі кездесуді ұйымдастырып, біздерді студияға шақырғандарыңыз үшін рахмет. Студия қызметкерлеріне сіздерге мықты денсаулық, істеріңізге сәттілік тілеймін. Тәрбие талбесіктен басталады деген тақырып өте ауқымды, өте терең. Мен тәрбие талбесіктен басталады деген тақырып туралы айтудан бұрын осы Түркістан қаласындағы үлкен білім ордасы Қожа Ахмет Яссауи атындағы Қазақ Түрік университетінде өткен жылы болып өткен Оразалы Сәбден Қазақстан ғалымдар одағының президенті Оразалы Сәбден Мырзаның ұйымдастыруымен өткен үлкен іс-шара ойыма келеді. Сонда ол кісінің айтқаны, қазір бүкіл дүние жүзінде бір жалпы барлық мемлекеттерге ортақ бір процесс жүріп жатыр. Бұл руханияттың ақсауы, материалдық жағынан адамдардың байуы. Мына бір жағы алып өркендеп бара жатыр, бірақ екінші жағынан осы руханият жағы ақсаңқырап жатыр. Осы мәселе адамдарды ойға талдырады. Сол үлкен жиында осы Түркістан қаласының руханият орталығы ретінде мынау Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан басқа мемлекеттердің осы бір ортақ рухани орталығына айналдыру жөнінде оған бір әрбір мемлекет өзінің үлесін қосып осы Түркістанды рухани орталық ретінде басқа осы бүкіл осы өңірге өрнек қала етіп көрсету жөнінде бір жақсы игі тілектер пікірлер айтылды. Мен енді тәрбие талбесіктен басталады деген тақырыпты тереңдеп айтқаным ол мектептен басталады, бұл балабақшадан басталады. Ары қарай жоғары оқу колледждерде жалғасын табады. Бүгінгі күнде жастардың өзінің ерекшеліктері бар. Бүгінгі жастар ол құрметті Мұсахан қажы бұрынғы баяғы сіздің кезеңіңіз, мысалы біздің кезеңіміз өткен ғасырда өткен олармен салыстырып болмайды. Бүгінгі өркениет, бүгінгі мынау ғылымдың, техниканың дамуы ол жастардың олардың ой пікіріне де өзінің былай әсерін тигізбей қоймайды. Олардың ой пікірлеуі, олардың ойлау несі, өрісі басқаша, өзгеше. Біз оларды кінәлап та не қылмаймыз, бірақ бәрібір тәрбие деген мәселе, ата-анаға құрмет, имандылық мәселесі. Мына Түркістанда Мағжан Жұмабаевтың сөзі бар ғой, Түркістанда Түркістанды бір көрмек, Түркістанда тумақтың бұл ерекшелігі туралы, оның Түркістанның қасиеттері туралы айтылған сөздерді бір еске алсақ, біз әлі де осы Түркістан қаласы
ruhaniyat babında örnek bulabilmemiz gerek. Her bir isimiz, her bir sözümüz, her bir hareketimiz sol ruhani tırkıdan alganda örnek bulabilmemiz gerek degen benim fikrim var. Mesela hazırki bugünkü toylarda alıp karayık mına toylarda hazır toylar iki vakitte jürüp atır. Mına hazır oblıs hakimi Irsaldı ıntımak ülken oblıstık forumda aytkan Kazakistan 2050 stratejisinde elbasımız Nursultan Abişulu Nazarbayev aytkan kalalık aksakaldar alkası kalalık ardegerler soğuz jene yembek ardegerlerinin aksakaldar alkasının kala karkına ündöğünde aytılgan той жыйындарды ықшамдау мәселесі, ақтық сапарға шығару рәсімдерін ықшамдау мәселесі, ЗАГС, мынау болып атқан ЗАГС-тарды реттеу ықшамдау мәселесі, қазір бүгінгі таңда 100% болмаса да сол 50% былай өзінің өмірде өзінің дәлелін табуда. Былай қазір жаңа бағыттағы тойлар бар. Сосын мынау бұрынғы сарындағы ескі тойлар не қылады? Мен тәрбие дегенімде осы мына жаңа сарындағы тойларды айтқым келетін еді. Қазір дүние жүзінде дағдарыс жүріп жатыр. Елбасымыз жұртқа бірнеше рет үндеу жариялап, мынандай қанағат пен күн көру, қанағат қарын тойдыра үнемдеу мәселесін айтып жатыр. Мына ысырапқа жол бермеу мәселесін айтып жатыр. Ал соған біз іс жүзінде соны қолдау көрсетсек, отбасыдан басталатын өзіміздің мынау отбасылық бюджетті үнемдесек, сол үнемделген қаржыны басқа бір игі жұмыстарға жұмсасақ деген мәселе ғой. Соны біз мынау газет беттерінде, мынау өзіміз істейтін газеттерде, жалпы біздің журналистер қауымы осы мәселені қазір насихаттап жатыр. Мен тағы бір айтатыным, мына кеше ғана мынау газеттен оқыдым. Шымкент қаласында Шымкент Қызылсай бағытындағы пассажир поезы, отырар поезы, Алматы, Шымкент, Алматы поезы 22 жастағы бір жас қызды қағып кеткен. Жолаушы қыз сол оқиға болған жердің өзінде қайтыс болған. Ал қайтыс болуының себебін зерттегенде оның жаңа қыздың құлағында музыка тыңдайтын наушник болған. Олана келіп атқан поезд музыка ма әлде біреумен сөйлесіп жатыр ма, мен оны білмеймін ғой. Бірақ ол екі құлағы да жабық болған. Анау тыңдап келе жатып, ана келе жатқан поезды байқамай қалған. Поездің машинисті қайта-қайта сигнал берген, тағы байқамаған. Сонымен жаңағы осындай себеппен жол апаты қайғылы қазаға ұшырады ғой. Сонда ана зерттеушілер жазады. Тура сол жерде осындай оқиға өткен жылда болған. 2013 жылда да болған екен. Ал енді бұл деген сөз содан бір қорытынды шығару мәселесі осы сияқты бар сияқты. Мына бір отбасыға қандай үлкен бір қасірет. Енді бұл ойламаған жерде жаңағы бұл не дейді? Бұл мен осыны бір не қыламаймын, жеткізе алмаймын. Сосын мен өзім мына өткен аптада Кентау қаласынан іс сапардан келе жатқанымда автокөлік, мына біздің мінген анау жеңіл автокөлік пен оның алдында үлкен автокөлік көпірден өткеннен кейін бірден тежегішті басып тоқтады. Біздер жаңа не болды екен деп жаңа не қылдық. Сөйтсек бір кішкентай ғана бірінші класстың оқушысы, бірінші май, бастауыш сыныптың оқушысы, бір жасы 10-дың шамасында, 10 жастағы шамасында, сумкасын артына артып алған, қолында қазір ғана смартфон дейтін үлкен телефон. Смартфон, үлкен телефон. Ана смартфонға қарап бірдеңені енді сомен бүкіл ой пікірі сомен. Мынау машина қалай келе жатыр, қай бағытта, ол жолдан өтіп жатыр ма, ондай ой жоқ. Сол ана шопырдың жүргізушінің тәжірибесімен ол бала тірі қалды. Сосын оны былай шетке шығарып оған түсіндіріп айтқан болды. Бірақ оны түсінді ма, түсінбеді ма? Ал енді осы жерде ата-аналарға сұрақ қойғымыз келеді. Жас балаға, ол мектепке бара жатқан осы 10 жастағы балаға осындай үлкен дүниенің қажеті бар ма? Ол дүние алып берілетін болса, оны қалай пайдалану керек, қай жерде пайдалану керек, жол ережесін қалай бұзбай өту керек деген мәселелерді ой назарда ұстаса деген менің дегенді айтқым келеді. Мұсеке, кез келген көліктің үстінде де сізбен бірге мінген кез келген жастар шыға сап сол
Kenarısı, nesimi, cümlesi var. Ya, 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 ya. Hadi yani o dinizi sonunda, o dışında, son aklımızı şimdi, köyüklü şimdi, derin sürdüğünüz. Sonunda niye okuyor babada? Kimler kadar mı otur? Digin oy çıkar bana. Ya, ya, ya. O sınav sizi çağırsın, sizin içinde köyüklü dağlarında düşübü, ülke katiline sizin metodan mesela. O birinci yıl sonra insanımız yengiledi. Biz bir cancaklar kök kurgunun yengiledi. Yengişi cenabı kıyışı cenabı kaldırmadı. Sonunda şimdi dursaydınız, şanslarımız var. Olsunlar sabah olsa, mümkünlük olsa olsunlar, kişinin uyuz oyların aşağında cenab kullanılan aparatları diye gerekli yüzünde kondansatlar koşturur mu? Oyunuza tolık olsunlarımız. Müsteket olsun, olsa takırıptın calgası, ben tayağı gündürde olsun, yemirim ağırıp мына үлкен қаладағы үлкен өткен жылы пайдалануға берілген мекеме мына балалар ауруханасы жұмысқа қосылды 200 орынды мемлекетімізге үлкен рахмет 5 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсап Түркістан қаласына осы жас ұрпаққа осында бір үлкен ия ол Шымкентке барудың қажеті жоқ басқа Астана қалаларына барудың қажеті жоқ осы мен Sonda soyerde врачтармен сөйлескенімде бір факттың куәсі болдым. Қазіргі кезде мынау сол түсіп атқан балдардың 80%-дан жоғарысы анемия екен жаңа. Анемия. Ал оның себебі неде деп сұрасам, жаңағы жүкті кезінде шешелер дұрыс тамақтанбайды. Сол неге мән бермейді? Соның салдарынан мына туылған нәрестелер жаңағыдай анемия болып туылады. Оның ары қарай сондай жалғасын таба береді. Сонда дені сау ұрпақ керек қой біздерге. Қазір елбасымыздың жақсы қойған мәселе барлық жақсы нәрселер балаларға, болашақ жастардікі. Мына университет, мына Түркістанда Қожа Ахмет Яссауи атындағы үлкен университетті біз мына 90-шы, 80-шы жылдары ұйықтап ойымызға келмейтін үлкен жаңалық қой бұл үлкен дүние руханият дүниесі қазір соның бәрі мына Түркістанда тұр Түркістанның жастары бітіріп болғаннан кейін мектепті бітіріп жалғасын ары қарай жоғары білімді өздері таңдаған мамандық бойынша алуына болады ал енді бағанағы сол тақырыпқа айналып келеміз жаңағы анемия дегеннің несі түп негізі сол дұрыс тамақтанбау болып келеді екен ал енді сол дұрыс тамақтанбауының негізі жаңағы қаржыны көбінесе біздер анандай жасанды нәрселерге жұмсаймыз ал аяғы жаңа кредит алады басқа алады сөйтіп той жасап аяғында мына отбасыға қажетті деген күнделікті қарапайым қажеттіліктеріне осындай болмай қалғандай сосын аяғы осындай бәрібір осының несі көлеңкесі түседі екен де осы мәселенің сол үшін мына елбасымыздың айтып жатқан мәселесі мына қаламыздағы ақсақалдардың қала халқына үндеуінде барлығында маңыз бар, мағына бар. Біз бәріміз соны жұмыла кірісіп, жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Осыны қолдап, осы өзімізге әрбір отбасыға тікелей қатысы бар мәселеге біз осыны қолдауын тапса деген менің ұсынысым бар еді. Сіз қоғамдық қызмет атқарып жатырсыз. Кентау мен Түркістан арасында қандай айырмашылық осы тәрбие жөнінде? Нені байқадыңыз? Енді тәрбие жөнінде Түркістан бағана ненің басында айтып өттім Түркістан ол елбасымыздың өзі айтқан әрбір мемлекеттің әрбір халықтың өзінің рухани орталығы болады Қазақстан үшін бұндай рухани орталық Түркістан қаласы болып есептелінеді деген ал енді руханият деген руханият деген сөздің руханият деген мағынаның өзі тереңден терең оның ішінде имандылық та жатыр оның ішінде үлкенді сыйлау оның ішінде жастарға ізет оның ішінде білім оның ішінде жаңағы отан сүйгіштік тағы сонда сондай адамға білімді адамға қасиетті барлық не қажет болған қасиеттің бәрі жатыр енді мен ол Кентау мынандай Түркістан мынандай деп айырып айта алмаймын ел мына не үлкен жазушы Шыңғыс Айтматовтың бір сөзі бар біз жаңа орыс тілінде жазатын еді ғой возвысим горы не унижая долины деген бір сөзі бар еді ол кісінің таулар былай үлкен тауларды ұлықтайық та мына нелерді далаларды кемсітпейік деген мағынаны береді ғой мен ол Кентау мынандай Түркістан мынандай деп айтайын деген ойым жоқ
Бирок Түркістанның орны бәрібір бөлекше. Кентау осы Түркістандан еншісін алып шыққан. Ол өткен жылы ғана 60 жылдық мерейтойын тойлап, Кентау осы елбасымыздың жарлығымен біздің облысымыздағы моноқала ретінде мемлекеттің қамқорлығындағы жалғыз қала болып есептелінеді. Қазір ол қалада да мынау ұлттық бірыңғай тест бойынша бұл қала жастары, оқушылары мына қатарына екінші жыл облыс көлемінде бірінші орын алып келе жатыр. Түркістан қаласы мына өткен жылда бірінші үштіктің қатарында енді. Кеше қала әкімінің есебінде бұл мәселе айтылды. Сондай. Өмір адамға тәжірибе ретінде болады, өткен өмірдің бәрі. Енді мына ел достар арасында, әсіресе елбасымыздан бастап, бүкіл халқымыздың бір қолдап айтып жататын ел достар арасында қарым қатынастар. Осы туралы өте орынды сұрақ. Мұсеке, бұл елбасымыздың саясаты, елбасымыздың мына кешегі жолдауы, бұған дейінгі жолдаулар, дәстүрлі жолдауларының бәрінде айтылатын мәселе біреу, Қазақстанның көп ұлтты болуы біздің байлығымыз. Мына кешегі, мына келе үстіміздегі жылы тәуелсіз Қазақстанның қарыштап қадам басып өркендеп келе жатқанына 25 жыл толады. Мына үстіміздегі жылы соның бір дәлелі Түркістан қаласында кешеде айтылды есеп кезінде 30-дан астам ұлт тұрып атыр Түркістан қаласында. Қазақстан бойынша 130-дан астам ұлт тұрып атыр. Бір отбасы ретінде елбасымыздың бір жақсы сөзі бар, олардың бәрін басын қосатын үлкен күш бұл мемлекеттік тіл қазақ тілі. Мысалы мен өзім осы мынау Рахманқұл Бердібай деген академик ағамыз болатын еді. Мен ол кісіні құрметтейтін едім, ол кісі мені тілші ретінде жақсы білетін еді. Біз мынау Қарнақ ауылында Далымжан Сайфуллаев деген жігіт бар. Оның да мамандығы журналист, бірақ ол мектепте мұғалім болып істейді. Өте дарынды жігіт. Сол жігіт қазақша, өзбекше, сосын өзбекше, қазақша сөздік жазды. Сол сөздіктің қазақша бөлігіне Рахманқұл Бердібай редакторлық жасады, өзбекше бөлігіне мен редакторлық жасап, сөйтіп бұлай ортақ немен осы кітап Алматыда баспадан шықты. Бұл кітап негізінде шыққаннан кейін соның авторына Рахманқұл Бердібайдың ұсынысымен мемлекеттік тілді насихаттау бойынша оңтүстік Қазақстан облысында номинациясын осы жігіт жеңіп алды. Далымжан Сайфуллаев, соған осында бір үлкен сыйлық берілді. Одан кейін біз мына Құлбек Ергөбек, профессор Құлбек Ергөбектің Арыстар мен Ағыстар деген кітабы аударылды. Онда Ерназар Розметов, Далымжан Сайфуллаев аударды, мен оған редакторлық жасадым. Осындай жұмыстарымыздың бәрі мына әдебиеттер достығы, халықтар достығы деген үлкен не бар, терең. Біз сол бағытта өзіміздің, біз тарапымыздан атқарылуы тиісті болған барлық жұмыстарды жүзеге асырып келе жатырмыз.